саламатсыздар ма оқушылар география пәні бүгінгі біздің сабақта өтетін тақырыбымыз география қабықтарының заңдылықтары оқу мақсаты географиялық қабық заңдылықтарының маңыздылығын түсіндіреді өткен сабақта еске түсірейік табиғат кешенінің компоненттерін атап жібереміз дұрыс табиғат кешені өте көделі жүйе табиғат кешенінің компоненттері климат су жануарлар топырақ өсімдіктер жер бедері және адамнан тұрады қәнеке енді бірге географиялық қабықтың шекарасын анықтап көрейік иә бірінші атмосфераның төменгі қабаттары және литосфераның жоғарғы қабаттары гидросфера және биосфера ал енді мына суреттерге назауда көйік, бұл суреттерде не берілген иә жердің өз білгінен айналуы теңіз суының толысуы мен қайтуы таулардағы биіктік белдеулердің ауысуы яғни біз сіздермен бірге табиғаттағы заңдылықтарды көріп отырмыз сонымен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы географиялық қабықтың заңдылықтары бағалау критерийі географиялық қабықтың заңдылықтарын біледі географиялық қабықтың заңдылықтарын түсіндіре алады және географиялық қабықтың заңдылықтың маңыздылығына баға береді географиялық қабықтың заңдылықтары оның біртұтастығы зат және энергия айналымы ырғақтылығы және зоналығы географиялық қабық заңдылықтарына мысал келтіретін болсақ тұтастық биоценоздардың селбесіп тіршілік етуі зат алмасу жанартаулардың атқылауы ырғақтылық жыл құстарының миграциясы зоналылық климат белдеулерінің өзгеруі миграциясы деген көші қон яғни ауысуы географиялық қаықтың заңдылықтарына тоқталатын болсақ бірінші ол бір тұтастылық заңдылығы яғни барлық табиғат компоненттері өзара бір бірімен тығыз байланысты мысал келтіретін болсақ таулардағы орман ағашының кесілуінің нәтижесінде тау етегіндегі бұлақ суларының тартылуы ретсіз мал жайылымы топырақ эрозиясына әкеледі аңдардың санының артуы шөп қоректі жануарлардың кемуіне әкеледі Жан, келесі заңдылыққа келетін болсақ жанғдылық? зат және энергия айналымы географиялық қабықтағы маңызды заңдылықтың бірі зат және энергия айналымы екен оның бірнеше түрі бар атмосферадағы ауа айналымы су айналымы жер қыртысындағы зат және энергия айналымы енді осы заңдылықтың ішіндегі биологиялық айналымға тоқталатын болсақ фотосинтез фотосинтез күн сәулесімен және ауадағы көмір қышқыл газының қатысуымен жүреді фотосинтез үдерісінің нәтижесінде биосфераны құрайтын өте көп мөлшердегі органикалық заттар түзіледі және энергия жинақталады атмосфера оттегімен толығады биологиялық айналымдағы күрделі үдерістің бірі хемосинтез хемосинтез кезінде микроорганизмдер ауадағы көмір қышқыл газы оттекті және топырақ құрамындағы минералды заттарды қатыстыра отырып химиялық реакция кезінде берілген энергияны пайдалана отырып органикалық зат түзіледі келесі заңдылықтың бірі географиялық қабықтағы ырғақтылық ырғақтылық деп уақыт аралығы бойында бір бағытта қайталанып отыратын құбылыстардың жиынтығын атайды географиялық қабықта ырғақтылық мезгілдік және циклдық сипат алады мезгілдік ырғақтылық белгілі бір уақыт аралығында қайталанып отырады тәуліктік жылдық мысал келтіретін болсақ күн мен түннің алмасуы суретте көріп отырғандарыңыздай мұхит суының толысуы мен қайтуы келесі ырғақтылық ол циклдық ырғақтылық циклдік ырғақтылық қайталану мезгілі өзгеріп отыратын құбылыстарды білдіреді яғни жер сілкінулер жанартау атқылаулары қуаңшылық климаттың суынуы мен жылынуы ал енді келесі заңдылығымыз ол география қабықтағы зоналық заңдылығы зоналық заңдылық ендік зоналық және биіктік белдеу деп бөлінеді ендік зоналық жазық жерлерде табиғат кешенінің экватордан полюстерге қарай өзгеруі биіктік белдеу таулы аймақтарда табиғат кешенінің таудың етегінен төбесіне қарай өзгеруін айтамыз жақсы енді оқушылар мына берілген тапсырманы орындайық бұл жерде кестеде суреттер арқылы географиялық қабық заңдылықтарын анықтап маңыздылығын түсіндіресіздер келесі тапсырмаға көңіл бөлейік бұл жерде кестеде берілген географиялық заңдылықтарды сәйкестендіреміз жақсы енді оқушылар аяқталмаған сөйлемдер арқылы кері байланыс берейік осымен сабағымыз аяқталды сіздерден кері байланыс күтемін сау болыңыздар